Ақтөбе облысында тікұшақ апатынан қаза тапқан әскериді ақтық сапарға шығарып салды. 36 жастағы офицер Батыр Оразымбетов өзі білім алған Талғат Бигелдинов атындағы әуе күштері институтында еңбек ететін. Қаралы митингте дәл осы жоғары оқу орнында өтті. Сенбі күні Саржар ауылы маңында құлаған тікұшақта марқұммен бірге екі әріптесі болғанды. Аман қалған олар ауруханада, жағдайлары жақсы, беті бері қарады дейді дәрігерлер. Әскери ұшқыштарды оқытатын оқу орнының алаңқайында курсанттардан бастап, оқытушылармен қаралы жиынға келгендер таңатысымен жинала бастады. Барлығының айтары бір: Батыр атын азатсай азамат болғандығы. Тікұшақ апатынан қайтқан Батыр Оразымбетов осы институтта 15 жыл еңбек етіп, жастарды ұшақпен тікұшақ тізгіндеуге үйреткен. Өзі осы әскери әуе күштері институтын тәмамдаған еді. Майордың жалпы көктегі ұшу уақыты 500 сағаттан асады. Артында аңырап жар мен екі баласы қалды. Батыр жан досым, бірге 2006 жылы оққа түскенбіз, сол кезде таныстық. 2006 жылдан бастап дос болып келатырмыз. Бірге оқыдық, қызмет атқардық. Ми-8 тікұшақта ұштық. Өте ашық адам, бәріне көмектесуге дайын. Солай әрбір уақытта звондасаң, хабарлассаң, қасында болады. Марқұммен бірге тікұшақ құлаған кезде жанында екі әріптесі болыпты. Әскери институттың авиациялық экскадрилясының командирі Бибарс Ибраев пен оқу-жаттығу авиациялық орталығының аға ұшқыш нұсқаушысы Рүстем Нығметов облыстық ауруханада жатыр. Беттері бері қараған, сүйектері сау, жансақтау бөлімінен бүгін палатаға ауыстырылыпты. Екі науқастың құртышы. Бүгін енді жағдайлары стабильный болғандықтан отделениеге көшіреміз. Енді көбіне ген жарақаттар алған комбинированный травма дейді. Бас миын шайқалу, кеуде соғылу, іш құрылысыларын соғылу ауыр. Операция жасалатындай жағдай емес, жалпы жаңағыдай консервативті ем алады. Сенбіде Саржар ауылы маңында қорғаныс министрлігіне қарасты Ми-8 тікұшағы апаттық жағдайда қонуға мәжбүр болады. Қонар сәтте жерге гүрс етіп, жанармай құятын бөлігінен от тұтанған. Министрліктегілер экипаж мүшелерінің кәсібилігіне күмәніміз жоқ деп отыр. Қаралы митингке қатысқан әуе қорғаныс күштерінің бас қолбасшысы апатқа техникалық ақау себеп дегенді айтады. Авиациялық оқиғаның себебі техникалық ақаулық, тергеу барысы туралы ақпарат беріледі. Тікұшақ экипажы тәжірибелі, ие және күндізде, түндізде қиын метеорологиялық жағдайларда, соның ішінде төтенше жағдайларда тапсырмаларды орындауға үшін кәсіби түрде дайындалды. Тікұшақ апатына қатысты қылмыстық іс қозғалған, онымен батыс аймақтық әскери тергеу басқармасы айналысып жатыр. Ал жанып кеткен Ми-8-ді соңғы рет былтырғана Алматыдағы зауытта жөндепті. Енді оның қай жерінен ақау шыққанын арнайы комиссия анықтайтын болады. Жаңалыға қаш Данияр Мейрамбекұлы, КТК, Ақтөбеден.